Екі сопы келді бір күн қазыға, даурығысып көтерді үйді басына. Екеуіне кезек қарап таңырқап, қазы отырды бұтбарбайын қасына. Сәлден кейін дауласушы екеудің дауыстары қалғанда бір басыла, шырақтарым, сопы емес пең, екеуің келістіріп сәлде ораған басына. Шекпендерің ол да сүннет киімің, тұратұғын айбатыңды асыра. Ұят болды-ау үстіңдегі хырқадан, сенбей тұрмын мынау істің арасына. Дау қуалап жүрер болсаң екеуің, шешсеңдерші бұл киімді асыға. Ең абзалы құбылмалы жүзіңді пәренжемен бүркеп жүру жасыра. Ал егер де лайықпын деп ойласаң, айғайласып артық сөйлеп тасыма. Жауласқаның қуып дауды өнбейтін, сендерге шақ келмейтұғын базына. Қазылығым осы болсын екеуің, атқар істі лайқатты басыңа. Жарым кеуіл жар жамалын аңсайсың, бірақ жұрттың көз саласың асына. Қызыл жасыл мың құбылған жалғанның елтіп жүрсің сұлу салған сазына. Хақтың сыры қалай саған ашылар, аралассаң бұ дүниенің ласына. Түнде жортып, күндіз қорыққан боласың, кім сенеді көзден аққан жасыңа. Сап көңілім тыйыл енді шалқымай, сыртың бүтін болғанына масыға. Сенде енді жөніңді тап, қызыл тіл, машықтанып сөйлер сөздің азына. Осы жерден ойыңды түй оймақтай, әмір хақтың пазылына асыла.